Сәлем, мен сізге бүгін жаңа жылдық дастарханыңыздың көркін ашатын әдемі пирожноларды үйде қалай оңай дайындауға қажет екенін көрсететін боламын. Видеоны мұқият қараңыздар. Ең алдымен үлкендеу ыдысымызға айранды құямыз, үстінен сода және де красительді қосып жақсылап араластырып қоямыз. Міндетті түрде ыдыстарыңыз үлкендеу болсын, өйткені сода мен айран қосылып, реакция беріп үлкен болып пісетін болады. Басқа бір құрғақ ыдысқа жұмыртқамызды жарып аламыз, үстіне тұз саламыз да жақсылап миксерлейміз. Миксерлеп жатып, арасында шекерді аз-аздан қосып, 3 бөлікке салып, шекер ерігенше жақсылап миксерлейтін боламыз. Міне осылай аппақ пена болады. Одан кейін біз бұны бір шетке қоямыз да жаңағы массамыз, кішкене көтерген массамызға ақ май және бөлме температурасында тұрған сары майды қосамыз. Екеуін барлығын араластырып біркелкі масса қылып аламыз. Қыздар, барлық заттың қанша грамм қажет екенін описанияға міндетті түрде қалдыратын боламын. Описанияны сондықтан бір қарап өтіңіздер. Және де осы екі массаны бір-біріне араластырып, жақсылап миксерлеп аламыз. Біркелкі масса болғаннан кейін үстіне еліктен өткізілген ұн мен разрыхлительді араластырып қойғанмын. Соны 2-3 бөліп салып, осындай әдемі теста шығарып аламыз. Тестаны қаласаңыз бірден домалақтап, немесе осылай мен сияқты 4 бұрыштап пісіріп алсаңыздар болады. Қыздар, 180 градуста 15-20 минут пісірсеңіздер болды, тез піседі. Ол пісіп суимын дегенше біз кремін жасап қоямыз. Ол үшін сахарный пудра мен творожный сырды жақсылап араластырып аламыз, біркелкі етіп. Одан кейін сливкиді кішкене қоюланғанша араластырып, үстіне дайын массамызды аз-аздан қоса отырып, әдемі өз формасын ұстайтын крем жасап аламыз, қыздар. Кейін піскен коржиктерімізді домалақтап етіп қырқып алып, жинап шықсақ болады. Домалақтан қалғандарын кесінділерін не істеймін десеңіз, осындай менің арнамда кейк попстарды жасаудың жолы бар. Соны көріп алып жасасаңыздар да болады, қыздар. Енді жинап шығамыз. Жинап шығуда өте оңай. Осылай подножкаға ортасына крем қоямыз да, бір-бірін үстіне жауып, дәл осылай жасап шықсаңыздар болды. Ал безендіру өз еріктеріңізде, қыздар, әркім қалағаныңыз бойынша тек қана сахарный пудра сеуіп қойсаңыздар да өте әдемі болады. Және де бұны тек қана жаңа жылдық дастарханыңызға емес, істеп, заказға істеп сатсаңыздар да болады, қыздар, мен сияқты. Және де менің арнамда бұдан да басқа вуби пай пирожныйның да рецепті бар. Міндетті түрде көріп, қарап шығыңыздар.